балаларга 12 жаштан баштап көрүүгө уруксат берилген фильм. Полициямыз. Маған сеніңіз. Менде есірткі жоқ. Ешқашан болған демес. Бұл біреудің орынсыз әзілі. Балалар үйінде тәрбиеленгендер қатыгез, олар ешкімді аямайды. Бәрін анықтаймыз. Жастар үйінде есірткі сатсам, сонда менің кім болған? Бұл орынсыз жала. Бәлкім балалардың біреуі үйреніп, маған әдейі істеген шығар. Мен оларға қатаймын. Онсыз болмайды, полиция мырза. Айттым ғой, бәрін анықтаймыз. Ал сіз осы жерде бұрыннан жұмыс істейсіз бе? Иә, біраз жыл болды. Басшылар тарапынан бірде бір рет арыз ескерту болған емес. Олар мен жайлы жақсы пікірде. Бәрін көреміз. Қару бар ма? Қару. Қару мен кімді қорқытам? Бұл жерде тек балалар үйіне келгендер ғана тұрады. Олар мен өз баламдай болып кеткен. Ал мынаны неше ұстап жүрсің? Енді өмірде неше түрлі жағдайлар болады ғой. Мен кіреберісте отырамын. Қарақшылар келіп қалса не істеймін? Бұл жақта қыздарда тұратынын жақсы білесіздер. Қауіпсіздік үшін. Оған енді тыйым салынбаған шығар. Нартай. Тоқта. Тоқта. Мен жай Нартайға келгем. Кір. Полиция мырза, бұл менің тәрбиеленушім ғой. Өзі панасыз қалған. Сондықтан да мен бұған қазір көмектесіп қол ұшын беріп жүрмін. Солай ғой, Вали? Иә, солай. Айналайын, сен бара ғой. Кейін келесің, көріп тұрсың. Иә. Үлкен азаматтар мен отырмын, жарай ма? Бар. Тоқта. Бері. Кір. Балаңызға қоятын бірнеше сұрақтарым бар. Не үшін келдің? Көмек керек пе? Сенен ешқандай көмек керек емес. Өзім бірдеңесін қылармын. Ындаш, менің саған жаңалығым бар. Әлгі бейне бақылаудағы жігітті таптым. Қалжыңдап тұрған жоқсың ба? Жоқ. Айта бер. Алдында сен айтып едің ғой, бақылап көр деп. Сөйтіп артынан барсам, компьютерді көрдім қайда тыққан. Шын айтып тұрсың ба? Иә. Олай болса маған мекен жайын айт. Полицейлерге хабар берейік. Барып жүрек сұрындарымен өздері сөйлессін. Ол ақпарат әлі тексерілген жоқ қой. Барған кезде еш нәрсе болмаса не істейміз? Жоқ, сен мен түсінбей тұрсың. Полицейлерге бәрін айтып береміз. Шындықты өздері ашып алсын. Мен дос баламды сатпаймын деп уәде бердім. Одан шығып барып өзіміз қарайық. Бәрі түсінікті. Досымды сатпаймын дейсің. Не түсінікті? Қалай түсінбейсің? Досымды сатпаймын дейсің. Яғни сыбайласыңды. Сонда түсінбе, бұл жерге не үшін келіп тұрсың? Әлде мен сенің артынан арыз жазбаған тексеру үшін келдің ба? Нартай, мен қашаннан бері таныссың? Бұрыннан таныспын. Ол саған есірткі ұсынып па еді? Жоқ. Әлде сатуға ұсыныс берді ме? Жоқ, онда мүлдем болған емес.
Сіз неге жетім қорғансыз баланы қорқыта бересіз? Ол өмірінде адам баласынан жылы сөз естіп көрмеген жан. Сіз араласпаңыз. Полицейді алдаған кезде аяғы не болатынын білесің ғой. Аға, мен жалған сөйлеп тұрған жоқпын. Бәрі таза. Құнды зат та жоқ, есірткі де жоқ. Мен сіздерге айттым ғой, уақытты бекер өткізесіздер деп. Одан да маңызды іспен айналыспайсыздар ма? Бұл жала. Мүмкін. Кеттік. Егер ана жалған ақпарат таратып жүрген адам тапсаңыздар, маған міндетті түрде хабарласыңыздар. Ол оңбағанның жүзін көргім келеді. Сталар жайым жоқ. Олардың келетін біліп бедім. Бәрін жасырдың ғой. Сезем. Сезгіштігімнің арқасында осында іспен айналысып жүрмін. Мен бұл жерде артық ештеңе ұстамаймын. Кім айтты деп ойлайсың? Көп ойлаудың керек жоқ. Кім сонда? Мені күдіктеуімді қойшы осы. Қайдағы сыбайлас, қайдағы дос? Полицияға да, саған да, айттым ғой ешкім танымайым деп. Ей, Аңсар, мұнда бір шикіліктің бар екенін жүрегім сезеді. Егер де шын мен сен оны танымайтын болсаң, полицейлерге айтуға неге қорқтың, а? Ал енді, Аңсар, маған бір нәрсені түсіндірші. Бүкіл полиция ол біздеген қылмыскерлерді. Сен қалайша бір тәуліктің ішінде тауып ала салдың? Өйткені олар барлық істі менің мойныма іле салмақшы болды. Сендер барлықтарың, балалар үйде өскендер ұрлықшы, қарақшы дейсіңдер. Сонда не? Ол өтірік деп айтқың келе ма? Өтірік олай емес. Компьютеріңді тауып бердім, мекенжайы бердім. Басқа саған не керек? Ей, Аңсар, мен бәрі өзім дегеніне қайтпаймын. Егер де сен расымен де сондай аз уақыттың ішінде қылмыскерлерді тауып алған супермен болатын болсаң, сол аз уақыттың ішінде маған компьютерлерімді кері қайтарып бер. Сол кезде саған жазған арызымды да алам, сен де жұмысқа кері қайтарам. Алло, Қалбас Қалиқызы, сәлеметсіз бе? Бұл мен ғой, Едіге Саттаров. Сен бара бер, кейін шақырамын. Я, Едіге? Айта бер. Мені бірнеше рет асырау алмақ болған. Бірақ сосын бас тартқан есіңізде ме? Әрине есімде. Мен тіпті сені балалар үйінен кеткісі келмегендіктен, оларға ерсығылық көрсетіп, дөрек сөйлейді деп ойлайтынмын. Ал олар мен үшін бас тартқан айтқан жоқ па? Ол есімде қалды деймісің. Айтуыр бас тартты. Одан кейін сен де өсіп қалдың. Ал есігірген баланы ешкімнің алғысы жоқ. Одан кейін асырап осыған келген жоқ. Ал оларды ешкім іздеген жоқ па? Оны неге сұрадың? Жай, білгім келді. Өткенді қаз болайтындай. Аңсар екеуіңе не көрінді? Одан да бүгінгі күндерінде ойласаңдар болар еді. Есімде жоқ. Түсіндім. Егер есіңізде тұрсаңыз, маған хабарласыңызшы, жарай ма? Жарайды. Сені ана көкесінің жанында күтемін. Ешкім сұрамаған секілді. Және бұндай ақпаратың таратылмайтын жақсы білесің ғой. Айтпақшы Едіге, сен заттарыңды қашан алып кетесің? Әрине, бір күні келіп бәрін алып кетемін. Сау бол, Едіге. Сау болыңыз. Не мұнау? Бәрі бір-бірімен араласып кеткен. Әрине араласып кетеді, өйткен сен телефонмен сөйлесіп жүрсің. Еркенен емес. Қазір бәрін реттейм. Мынау не? Соғылып-соғылып қалған. Менің қатысым қанша? Осы көкен үшін
сенің мына жолақыңнан айырам, түсіндің ба? Тағы да ма? Олай да маған екі рет айыппұл салдыңыз ғой. Олай жалғаса берсе, жақында мен сізге ақша төлейтін шығармын. Айттым ғой, менің қатысым жоқ деп. Сен маған олай дауыс көтерме, түсіндің ба? Мына жігіт сізге барлығын түсіндірді емес пе? Енді оған қандай сұрамыз, а? Сол бүгін мейрамханаға шақырып жатыр. Әсел, сен бара бер, мен кішкене бөгере тұрайын. Кешен кездесеміз, кездесе. Сәлем, сұлу қыз. Құлпырып көріпсің ғой. Рахмет. Сен мұнда не істеп жүрсің? Мен жай жол жөнекей өтіп баратам, сені түскі асқа шақырайын деп едім. Түскі асқа? Жайшылық па? Сағынып кет. Солай де, сенің сағынуға уақытың жоқ сияқты еді ғой. Жұмыста емес пе едің? Қойшы сол жұмыс істеймін. Мен жай сені тамаққа шақырып келіп жүрмін. Жүр. Аузыңа келгенді айтып мені тастап кеттің. Сеніңше, бір-екі жылы сөз айтып жағымпаздансаң, мына көлігіңе отыра салады деп бедің? Айдан айтпашы жаным, мен саған дедім ғой. Мен жай сені тамаққа шақырғым келіп жүр. Жүр, отыра ғой. Отыра ғой, отыра ғой. Сізге не керек өзі? Мына азық түлік алам десеңіз, төрледіңіз. Ал бірақ мына сізге қатысты емес жұмыстарға тұмсығыңызды сұқпаңыз. Клиентпен қалай сөйлесесіз, а? Жасыңыз нешеде? Жасымда не шаруаңыз бар? Сіз кімсіз өзі? Мен сізді жұмыстан 5 минутта алатын адам. Өз орныңыз оларыңыз. Бұдан бұлай қызметкерлермен сыпайы сөйлесетін болыңыз. Ол сен алға жасай болсын, не? Үйреніп кеткен. Әйелі мұндай жұмыспенен нақша табу қиын екенін білем. Бірақ мардымсыз ақша үшін. Біреудің басылуына төзу деген. Бұлай өз, сен кәдімді жұмыс киімдерін тапсыр. Менің кеңсеме жүр жүре ме? Менің компаниямнан да саған бір жұмыс табылып қолар. Кесет. Сонымен не істейтін болдық? Ааа, мен түсіндім. Сенің ана қиялындағы жігітің екен ғой бәрінен кінәлі. Сен неге өзіңше болып тұрсың? Мен өзімше болып тұрғаным жоқ. Жарайды, иә, мен кінәлімін. Саған дөрек сөйледім, бірақ сен маған бәрібір ұнайсың. Жүрші, жүрші, түскі іші. Кет, кет, кет. А, қайда барамыз айтпақшы? Жапон ресторанына барайық. Жапон мейрамханасына? Иә. Әлде итальян мейрамханасына? Жоқ, мен сенімен ешқайда да бармаймын. Қалай бармаймын? Сенің сатқындығыңды кешіру үшін бұл аздық еді. Жалпы ренжіме, маған енді басқа жігіт ұнайды. Кім? Қиялымдағы жігіт. Сіздің компанияңызда? Иә. Ол жерде кім болып жұмыс істеймін? Қарастырамыз. Мұна жерде қызметіңнен әлдеқайда жоғары болары сөз. Осы орын таппасақ, жаңа лауазым қызметке орналастырамын. Жолтай аға, мүмкін керек жоқ шығар? Негізі бұл жерде жаман емес? Қысылма. Өскің келсе, болашағы бар қызметке орналасу керек. Ал мына жерден қалай өсесіз? Көп болса 500 теңгені мына менеджердің орнына қой. Соны жүресің, сатушыларға айқайласып, клиенттермен ұрысып. Енді жақында айлығымды аламын. Сіздің ақшаңызды алмайтын боламын. Өз еңбегіммен тапқан ақшам болады. Әрі, мен саған қалжыңсыз айттым. Бар, кеңімді ауыстырып кел. Ол жерде мен телефонмен бәрін шешіп қоямын. Қалай сонда сіз бәрін шешіп қоясыз? Жолтай аға, мен қайда жұмыс істегім келеді, сол жерде жұмыс істеймін. Бұл айтқан сөзіме ренжімеңіз. Бірақ шынымен де, мына жерде тұрасың, бұл жұмыста жұмыс істейсің. Бәрін өзіңіз шешесіз. Ал өзіңіз білетініңізді ешқашан айтпайсыз.
Тоқта, тоқта. Мұны мен не демекшісің? Қысқасы, асырап алуға қатысты құжаттарын бәрін көрдім. Ірі сома жазылған түбіртекте бар екен. Түсінуімше, мен асырап алып қойған адамдардың бәріне біреу ақша төлеген. Сен осындай жеңілтек деп ойламап. Мені сүйем деген сөздеріңнің бәріне сонда аулаға кеткен ба? Не мен бірінші рет көргенде қарап тұрсың? Шынында да мен сені бірінші рет көріп тұрмын. Бұрын қайда қарағанын білмеймін. Саған ғашықтықтан сенің шынайы бейнеңді көре алмаппын. Сен қазір менің жыныма әдейі тиіп тұрсың ба? Сенің ана академиядағы клубтағы істеп жүрген қылықтарың мені әдейі қызғансын деп істеп жүрсің ғой, а? Жарайды. Сен жеңдің. Бірақ енді татуласатын кез келді. Сенде не маған деген мүлдем сезімің қалмады ма? Қалды. Сені аяймын. Тіпті аяғаным соншалық жылағым келеді. Қамбар, сен әлі күнге дейін әлем сені ғана әлпештейді деп ойлайсың ба? Өмірде адасып жүрген қиын шығар, иә? Сен өзің кімге керексің? Әлі өзіңе қалдыма жүгіріп келесің. Ендеше қайтып келген күтіп жүре бер. Бірақ ол ұзаққа созылуы мүмкін, дайындал. Тіпті өмір бойы күтуің мүмкін. Енді не болады? Бұл үстен бас тартасың ба? Иә, әрине. Енді мұнда келме. Кездесетін жерден мен саған өзім айтамын. Ал егер сенен сұрап жатса, бағанағыдай ештеңе білмеймін, ештеңе көрген жоқпын. Ағатай, жіберіңізді. Ұқтың ба? Жарайды. Сосын тыңда. Бағана айтпағаным дұрыс болды. Мен жақсылықты да, жамандықты да ұмытпаймын. Ал жақсылықты түсінбейтін оңбаған беркінің сазайын тартқызсам, сатқындарды жазалау керек. Келісесің бе? Келісем. Бірақ қалай жазалайсың? Жүр. Маған оның тұратын жерін көрсет. Едіге саған кім айтқанын білмеймін. Жүр, басқа жерге барып сөйлесейік. Мен саған бәрін түсіндірем. Жоқ. Жауапты қазір естігім келеді. Жүр, анда мына жаққа барып сөйлесейік. Енді мына супермаркетті басымызға көтердік қой. Асырап алушылар туралы қайда білдің? Құжаттардан көрдім. Иә. Сіз ұят білемін. Қораптардан шықты. Жоқ, ойлап қалмаңыз. Мен ақтарды деп абайсыздан шығып қалдым. Сосын қаламқасқа хабарластым. Иә, шынымен де үш отбасы мені асырап алайын деді. Бірақ оларға біреу ақша төлепті. Жолтайға айтыңызшы, сол ақша төлеген адам сіз бе? Сен дұрыс түсінбедім. Қалай дұрыс түсінбедім? Қағазда бәрі жазылып тұрған жоқ па? Ол адамдар сені асырап алуға жарамайды. Олардың өз мақсаттары болды. Сонда ақша бергеніңіз рас па? Едіге, сен бірі сен түсін. Ол адамдар маған сенімсіздік танытты. Жолтай, қалай сонда? Сенімді, сенімсіз екен. Сіз қайдан білесіз? Балам, сен түсінші мен. Мен сенің алдыңда жауапты адам. Әкеңінің рухының алдында. Ал ол адамда... Жауапты болсаңыз, онда өзіңіз неге асырап алмадыңыз? Құдайыма асырап алуға жарамадым. Отбасым болды ғой. Оныңса лауазымды сүруге жүрдім. Қызық адамсыз. Өзіңіз асырап алмадыңыз. Өзгелерге де жол бермедіңіз. Бәлкім басқаша өмір сүруші еді. Едіге, ол адамдар саған ата-ана болуға жарамайды. Сондықтан мына мен... Сіз... Бәрін сіз шешесіз. Бәрін сіз шешесіз. Қай жерде тұратынды, қай жерде жұмыс істейтінді, кіммен жүретінді. Жолтай аға, мен сізге кішкентай бала емеспін. Сондықтан бәрін өзің шешемін. Сайтам алғыр, қайда жүр өзі? Тағы алып сатарыңа хабарласып жатырсың ба? Соңғы кездері сен не? Менің шаруаларыма тұмсың тұсағатын болғансың ба? Соған қарағанда жағдайын жақсарып қалған сияқты ғой. Досым, саған дәрігерге көріну керек. Есіңді жи.
таныс наркологым бар. Таныстырайын, апарайын. Нарколог? Мен не саған? Наша қорым ба? Түріңе қарасаңшы. Екі шапта бұрын мен де осындай болдым емес пе? Шынды айтсам, тозаққа барып келгендей болдым. Тыңда, досым. Менің шаруаларым араласу үшін болма. Сендер сақ бірдеңе қылар. Ойлан, сержан. Қарай көр мынаған. Сен не істеп жүрсің мұнда? Сержан, сөйлесуіміз керек. Әке, неге осы мен екінші күн үйде жүрсіз, сіз үйде көрген бір жүрлі қыза екен? Айналайын, бәрі сен үшін, жан қызым. Сенің қасында болу үшінміз. Шын айтасыз ба? Саябаққа да барамыз ба? Маған бір ай бұрын бөде бергенсіз. Әрине барамыз. Бірақ кешірек жүрей ма? Кешкеме, онда мен барып жинала берейін. Тайжан, әлдені балсаңшы. Мен сен үшін тамақ дайындадым ғой, суып қалады қазір. Рахмет. Ішкім келмейді. Залыңды суға кетіре бермесеңші. Мүмкін бәрі жақсылыққа шығар. Бір-екі жылдан кейін онсыз да зейнетке... Жақсылық деймісің. Осыншама жыл бір жерде еңбек етіп, жаның салып жұмыс істеп, сосын кім көрінгеннің кесірінен жұмыстан кету. Осын сенде жақсылыққа балап отырсың. Әрине, саған қиын түсінем. Бірақ өмірдің бәрі жұмысқа тіреліп қалған жоқ қой. Не деген сөз түсінбейтін адамсың. Бұндай ауыртпалық мен қалай өмір сүрем? Студенттерім бұл жайлы не ойлайды? Сені жақындарың түсінеді. Сенет. Ал басқалар не ойласа, оны ойлай берсін. Құдайға шүкір, деніміз сау, басымыз аман. Қалғаны маңызды емес. Бұл қиындықтан да өтеміз. Жоқ. Бұлай болмайды. Айнагүл, бұны бұлай қалдыра алмаймын. Бұның артында кім тұрғанын жақсы білемін. Және де осы іс үшін өкінетінде етемін. Мұнда неге келдің деймін саған? Мен саған айтарымның барлығын жатақхананың алдында айтқан болатынмын. Профессордың қызы. Сержан, қажеті жоқ, сабыр ет. Жер. Сержан, өтінем, сабаңға түші. Маған түсіндірген мұрша берш. Жүрші, отырайықшы. Нен түсіндірмексің? Нен түсіндірмексің? Әлде тағы да қалып кеткен өтіріктерің бар мейді? Сержан, мен саған өтірік айттым келген жоқ. Өтіріктің бәрін айтқан тоғжан. Ол мақсат екеуін алдында өзін жақсы көрсеткісі келді. Ал мен саған шындықты айттым келді. Шындықты айтатын қолайлы сәт болған жоқ. Ал оны қазір айтқанда не пайда? Барлығы өтірік болып шықты ғой. Әлде енді шындықты айтайын дедің ба? Мен саған шындықты айттым келді. Барлығын айттым келді. Бірақ сенің анаң... Анама не болды? Сенің анаң шындықты айтуға тыйым салды. Анам, сонда анам не? Барлығын білді деген келеді ме? Сен оны мен не айтпақшысың? Тайжан, сен не істемекшісің? Айнагүл, айтып отырмын ғой. Бұл оны әдейі істеп отыр. Менің мазақ еткен үшін әлі өкінетін болады. Онда оны мен байланыспа. Теміровтің қандай қауіпті адам екенін білесің ғой. Ол мақсатына жету үшін еш нәрседен де тайсалмайды. Тайжан, балаларымыз үшін ақылға келсеңші. Мен бұған жол бермеймін. Сенің бірдеңеге ұрынғаныңды қаламаймын. Ұмытшы бәрін. Жеңісі мен құрылсын сол. Ұмыт деймісің? Тайжан, мені көзіме тура қараш. Енді Теміровпен жолықпаймын, бұл-бұлыққа араласпаймын деп уәдетші. Құдай үшін, балаларымыз үшін. Жақсы. Уәдетемін.
Сонда анам барлығын біліп, маған айтпа деді ма? Сержан, біз сенің көңілін түсіргіміз келген жоқ. Сол себепті ештеңе айтқан жоқпыз. Ал жақында сенің анаң тіпті сенімен араласуға маған тыйым салды. Өтірік айтасың, көркем. Неге өтірік айтасың? Ал анам сен жайлы не деген білесің бе? Ол жақсы қыз, өмірінде қиыншылықтар болып жатыр. Мүмкін оны түсіну керек шығар деп. Барынша сені жақтаумен болды. Ал сен анам жайлы не айтып тұрғаныңды өзің түсініп тұрсың ба? Сержан, өтірік оның бәрі. Сенің анаң... Не? Сенен менің әбден көңілім қалды, көркем. Екеумізде ештеңе болмайды. Барлық осымен бітті. Және де барға келуші болма. Неменеге жылап жатсың? Әлде көз жасымды көріп, мен сені аяйды деп ойладың ба? Кет, құры бұл жерде! Не олай істедің? Тым жақсы қыз емес пе? Жақсы қыз болса, онда артынан қуып жеттеп басын айналдырып ал. Жолыңа шық! Сержан, сен бұнда емес едің ғой. Есіңді жи! Масамды алмаш менің. Ақылыңды жинастырып қой. Сержан, ақыл айтар ешкім жоқ. Барынша көмектескім келеді қолымнан келгенше. Өзің жақсы болып енді қалғандарына ақыл айтып, тәрбиеге салғым келдің бе? Сержан, бұл сөйлеп тұрған сен емес, есірткі есіңді жи деймін. Мен сенің досыңмын. Саған барынша қандай жағдай болмасын көмектесуге тырысам. Бірақ дәрігерге бармасаң, анаңа есірткіге тәуелді екеніңді айтамын. Мақсат. Осыдан айтып көр. Егер де менің анам, менің есірткі тұтынғанымды білетін болса, айтпады деме, көзіңе көк шыбын емелетем. Сержан. Көк шыбын емелетем. Досым, менің бір шаруам бар. Өте маңызды кездесу. Жоқ, қазір баруым керек. Полицияға қорылсақ қатет, жәретпен кетуім керек. Ансар, менсіз барушы олма. Бармайым деп өзі берем. Жәрей ма? Е, жәрей. Өзі берем. Құсын қорласаңыз. Неге шақырды? Сен едігеме сөйлестің бе? Е. Қайда жүр екен, а? Жарты күн бойы менің хабарламаларыма жауап бермейді. Білмеймін. Бір маңызды шаруам бар деп кетті. Жұмыс бабы мен бе? Сен сен бұйырмасын. Өзгенің ісіне араласпаймын. Өзің сұрамайсың ба? Тыңдаш, тек шыныңды айтшы, оның басқа біреу бар ма? Тоғжан, өтінемін. Мені араластырмаңдаршы. Сен бірдеңе жасырып тұрсың ғой, а? Бір ай бойы едіге соңымнан күшік сияқты жүгіріп жүреді, ал енді оны хабарласқанына зар болып қалдым. Алдамашы мені. Айтшы, оның басқа біреу бар ғой, е? Мен жайыма қалдыршы. Не істедің? Бәрі сенің кесірі. Міне керек болса, менің олақтығым сенің кесірінен бе? Мә, өзің сұр. Алло? Алло, Аңсар. Компьютерлерді алдың ба? Жоқ, алған жоқпын. Не болды? Аңсар, мен тыңда. Сен тым шектен шығып кеттің. Бір күн сенің де сайылғаның таусылар. Маған полициядан хабарласты. Сол жерде компьютерді қалай ұрладың, кімге саттың, бәрін есіңе түсіресің деп үміттенем. Өзім барам. Не болып қалып, үйде сөйлесек болмас па еді? Бүгін үйлеріңе бармаймын, жатақханаға барамын. Білмеймін, әлі шешкен жоқпын. Аяқ асты не болып қалды? Қазір тоқта тұршы. Тағы да қызың ба? Әкең? Сен онымен неге сөйлесін келмейді? Бүгін сөйлестім. Не айтатын білмеймін. Тағы да асырап алып құжаттар туралы. Жоқ, сен туралы ештеңе айтқан жоқпын. Кездейсоқ өзім біліп қойдым деп айттым. Соған да рахмет. Ал әкем сол есеп қисаптарды қайдан алған айтқан жоқ па? Сол жағы сөйлесем деп едім. Жүрші, сөйлесейік. Назерке,
әкең менің өткен өмірім туралы ешнәрсе айтқан жоқ па? Кешір. Кешір. Бәлкім бір нәрсе айтқан шығар. Есіңе түсірші. Айтпақшы, Ләззат апай мен Асырап ол туралы сөйлескен шығар. Онда есімде қалмады. Әкем сен туралы ешқашан ештеңе айтпаған. Сен өзі біздің үйге аяқ асты келдің ғой. Нақты нені анықтаған келіп? Өзім де білмеймін. Жаңа мәліметтер де жиналып қалды. Не істейтінімді білмеймін. Сен немене менің әкеме сезіктеніп жүрсің бе? Жо-жоқ, сезіктеніп тұрған жоқпын. Керісінше, мен ол кісіні өте сыйлаймын. Бірақ дұрыс түсінші. Ол кісі менен бір нәрсені жасырып жүр. Үйлеріңе әкелгенде бекер емес. Қысқасы, сенің әкеңе менен бірдеңе керек болып тұр. Менің әкеме сенің жақсы адам болғаның керек. Білесің бе, сен оған қарыздарсың. Ал сен болса, жоқ жерден пәлез деп отырсың. Әрине, сен келгенде біз қуана қарсы алған жоқпыз. Бірақ әкем бізді көндірді. Біз саған үйреніп қалдық. Қысқасы, үйге жүр, әкемен сөйлес, бәрін біліп ал. Жоқ-жоқ, бұл бармай. Сөйлесем, бірақ бүгін емес. Меніңше кейінге қалдырдың қажеті жоқ. Сұрақтарың көбейіп қалады. Бірдеңе сұрағың келсе, бірден сұра. Кейін кеш болады. Жарайды, сау бол. Тоқтай тұршы, Назерке. Саған айтайын дегенім, Назерке, рахмет саған. Не үшін? Қалай не үшін? Қағаздарды көрсеткенің үшін. Жарайды. Айтпақшы, алғашқы рет көргенде сені мүлдем басқа қыз деп ойлап едім. Қандай? Тәкаппар, ұрысқақпын деп ойладым. Жоқ, ұрысқақ емес. Қойшы енді, Назерке. Назерке, сен маған ұнап қалдың. Жүмеш енді, кешірші, әлі істеген жоқпын ғой. Түу, едіге. Өші рет тұр. Ағылсаған айығасынан неге керек болып қалды? Кешірші, маған кетуім керек. Тұра тұр, сен мұнанды түріңмен барасың ба? Тым болмаса, мұнаны киіп алып, беркін тастап көткен. Оның киімі көп қой. Рахмет. Егер едіге келсе, оған айтшы. Бүгін кездесетін жерге келсін, өзі білет. Оғай жер? Өзі білет дедің ғой. Құпиялары пайда болыпты ғой бұлардың. Сен мені ұнатасың ба? Қалай, адам ретінде ме? Жоқ, қыз ретінде. Шыны керек, өзім де түсінбей жүрмін. Бірақ үнемі сені ойлаймын. Мұндайды күтпеген едім. Кешірші, мұны айтқым келмеген. Бірақ бүгін басқаша қарағаннан кейін аузымнан қалай шығып кеткенін өзім де түсінбей қалдым. Назерке, маған айтшы, мен саған ұнаймын ба? Аз болса да. Едіге, қазір сенің қыздарды емес, басқа нәрсені ойлауың керек. Бұл қиындық туғызады деп ойлаған жоқпын. Әрине туғызады. Сенің жүріп жүрген қызың бар. Ал менің әкем сені өз баласындай көреді. Мұны естісе қуана қоймас. Не үшін? Жалпы мұндайды ойыңа алушы да болма. Ұқтың ба? Ұқтым. Ұқтым. Көркем? Сен бара бер. Сәлем. Айыру, сен мұнда не істеп жүрсің? Сенің қайда істейтініңді жатақханадан біліп алдым. Сенімен сөйлесуге келдім. Оңаша. Не болды, көңіл күйің жоқ па? Жоқ, бәрі дұрыс. Не жайлы сөйлескің келеді? Сенімен Аңсар туралы сөйлессең деп едім. Аңсар туралы оған не болды? Айтайын дегенім, шынды айтшы, екеулерің араларында не бар? Ештеңе? Біз тек жатақханада көршілес бөлмеде тұрамыз. Оны білемін ғой. Екеуін кездесіп жүрсіңдер ма? Сен не деп тұрсың? Жоқ, кездесіп жүрген жоқпыз. Оның үстінде менің басқа жігітім бар. Бірақ Аңсар ол саған сен ұнататын туралы немесе соған ұқсас бірдеңе айтты ма?
саған кездесуге ұсыныс жасаған жоқ па? Мұны мен не айттым деп тұр? Аңсар екеуміздің арамызда ештеңе жоқ. Жақсы көремін деп те айтқан жоқ. Маған кету керек. Демек, Аңсармен кездесетін болсам, сен қарсылық танытпайсың. Солай ма? Қараңғы түсті. Беркінің келетін уақыт келіп қалды. Нартай, сен оған ештеңе істемейсің бе? Жоқ. Мен сөйлесем. Полиция хабарласқан сол ма, сол емес пе анықтаймын. Жай ғана сөйлесесің ғой, а? Өлтірмейсің ғой, а? Жоқ әрине. Қорықпа. Сен одан да білесің. Сен мына жолды бақыла. Егер ол келсе, маған қоңырау шал. Ипотезең. Ұқтың ба? Ұқтым, ұқтым. Егер бір жаққа кетіп қап, не оны жіберіп алатын болсаң, тұрып ұшырып аламын. Ұқтың ба? Қорықпа, Нартай. Бәрін қадағалаймын. Мен кезсем де өзің шештің бе? Жоқ. Әлде ол ұсыныс жасадың? Не болды? Қызғанасың ба? Екеулердің араларында бәсе бар екен білген. Аяр, осыған тағы да айтам. Аңсарға деген ешқандай сезімім жоқ. Оның үстіне қазір сөйлесетін зауқым да жоқ. Ренжіме. Яғни қарсы емессің, иә? Егер де менің пікірім маңызды болатын болса, айтайын, қарсы емеспін, рұқсатымды бердім. Онда маған сенің көмегің керек. Қандай көмек? Аңсарға қол жеткізуіме көмектесесің бе? Қол жеткізуіңе түсінбедім. Енді Аңсар маған ұнайды. Бірақ арамызда бір салқындық бар. Осады екенсің. Осыдан бірнеше апта бұрын бұрынғы жігітің үшін тіпті үйінен кетіп қалуға дайын тұр едің ғой. Енді түсінесің бе? Менің ойлануға уақытым болды. Аңсар ол сенімді, салмақты, парасатты жігіт. Ал қамбар болса, әкемнің айтқан сөздерінің жаны бар. Осының бәрін түсінгеніңе қуаныштымын. Бірақ мен не қалайсың? Көркем, Аңсардың сенімен қалай сөйлесетінін байқап жүрмін ғой. Ол саған сенеді, тыңдайды. Сондықтан да маған назар аудар деп бақылайтшы. Сонда еркектердің жүрегін осылай жаулап алуға болады ма? Мен қазір Аңсарға ақыл айтсам, ол саған келе қояды екен, иә? Онда тұрған не бар? Айыру жоқ. Менен жеңгетай шыға қоймас. Өзімнің өмірімді жөндей алмадым. Ал өзгенің өміріне араласпаймын да. Одан да Аңсармен қарым қатынастарымды өздерің шешіп алыңдар. Алайда Аңсар өте жақсы адам. Өзіне лайықты қыз тауып, бақытты өмір сүретініне сенімдімін. Бірақ сол қыздың дәл сен болатынына күмәнім бар. Сау бол. Ал керек болса, күні бойы менің хабарламаларыма жауап бермей, енді келіп тұрғанын қарашы. Аңсарды көрдің бе? Амандасқың келмей ме? Кешірші, жүгіріп есімнен шығып кетті. Аңсарды көрдің бе, жоқ па? Сонда сендер күні бой бір-біріңді осылай іздеп жүресіңдер ме? Аңсар келеді де едіге қайда дейді. Сен келесің де Аңсарды іздейсің. Хабарлассаңдар болмай ма бір-біріңе? Телефонның қуаты бітіп қалды. Аңсарды көрдің бе, жоқ па, соны айтшы. Сонда Аңсарға деген уақытың бар, ал қызыңа келгенде уақыт жоқ. Шынымен де уақытым болған жоқ, түсінші.
қазір қолың бос қой. Менің жанымда болшы, мен сені сағындым. Тоғжан, қазір мүмкін емес. Шаруаларым көп, түсінші. Ол қандай шаруа? Саған айта алмаймын. Соңғы кезде құпия шаруаларын көбейіп кетті қой. Не жасырып жүрсің? Аңсарды көрдің ба? Жаппа соны айтшы. Ой, баршы өзіңнің аңсарыңа. Ол бүгін екеуің бірге баратын жерге кетті. Тұра тұршы, сол жерге жалғыз өзі барды ма? Білмеймін, айтқан жоқ, жалғыз кеткен шығар.